жаңалықтарымызды қысқаша ресми ақпараттан бастасақ ақордада жеті мемлекеттің төтенше және өкілетті елшісі президент қасым жомарт тоқаевқа сенім грамоталарын табыстады испания корольдігінің елшісі луис франциско мартинес монтес эстония елшісі яапора өзбекстан елшісі бахтиор ибрагимов судан елшісі Мухаммед али газали сирадж руанда елшісі чарльз кайонга доминикан республикасының елшісі алехандро ариас сарсуэла және маврикия елшісі хесвар Джан табыстады қасым Жомар тоқаев елшілерді қазақстандағы дипломатиялық миссияларының ресми басталуымен құтықтап, олардың мемлекеттерінің басшыларына ізгі тілегімен сәлемін жолдады қазақстан сыртқы саясатында бейбітшілікті жақтайды біріккен ұлттар ұйымы жарғысының қағидаттарын берік ұстанады және халықаралық ынтымақтастыққа әрдайым ашық біз біріккен ұлттар ұйымының жаһандық кеңістіктегі орнын ешқандай құрылым алмастыра алмайтынына нық сенімдіміз бұл бірегей ұйымды әрқашан қолдаймыз осы орайда сіздердің елдеріңізбен екі жақты қарым қатынасты сондай ақ көп жақты деңгейдегі байланыстарды дамытуға ниеттіміз қазақстан қарқынды дамып келе жатқан мемлекет біз экономикамыздың тұрақтылығын қамтамасыз етуге ұмтылып отырмыз әрине бұл оңай емес оның табысты болуы көп жағдайда халықаралық ықпалдастыққа соның ішінде сіздердің елдеріңізбен арадағы ынтымақтастықты дамытуға байланысты